Мы находимся на территории Сертинского района, Аксубатский сельский округ, Чаганский лесничий, квартал 22, где в настоящее время одна из компаний города Уральск, Западно-Казахстанской области, ТО Our Company, планирует осуществлять добычу ПГС на территории Гослесфонда, где в настоящее время находится лесной массив. Здесь неподалеку, в 100 метрах, у нас уже Урал проходит. Запрашиваемый участок для разработки ПГС составляет 18 гектаров. В настоящее время у данной компании есть мировое соглашение, заключенное с Уральским лесхозом по разработке данного карьера. Однако в настоящее время, если на этом участке будет разрабатываться карьер, прилегающий непосредственно к реке Урал, здесь будет непосредственно нарушен лесной фонд, будут будут уничтожены деревья. Поэтому, если натурно посмотреть и документально, то это две разные вещи, где по документам нету деревьев, а по факту на этих местах находятся деревья. Кроме того, для разработки данного карьера необходимо будет для спецтехники дорога, проложена через лесной фонд, который здесь пролегает около километра, может даже чуть больше. Дорога, ведущая через лесной фонд, протяженностью около почти километра. И вот вся дорога, получается, заросшая деревьями стоит. Завтра при разработке данного карьера, именно возле реки Урал, вот этот весь лесной массив вдоль вот этой дороги будет разрабатываться для спецтехники. В связи с этим вот эти деревья, которые здесь не одно, не два, три деревья, здесь более 1000 деревьев произрастает вдоль этой дороги, эти деревья будут уничтожаться. И в том, что сейчас данная компания Our Company говорит, то, что они будут определять кармашки, где будет КАМАЗы будут разъезжаться. Ну, сами видите наглядно, то, что вот именно в этом месте, как здесь КАМАЗы будут разъезжаться, где ширина дороги вот здесь где-то максимум 2,5 метра, 3 метра, да, вот. Вы представьте, а для КАМАЗов шириной надо будет до 10 метров дорогу надо будет расширять. Здесь вот любой человек может приехать и наглядно убедиться, увидеть, то, что данная дорога заросшая деревьями. А то, что там подрядчик говорит данной компании, это вообще не соответствует действительности, это их личный интерес. После разработки данного карьера здесь этот лес уже не будет восполним, никем не восстановлен. И флора и фауна, вот, прилегающая повину реки Урал, полностью будет уничтожена за счет вырубки этих карьеров. На сегодняшний момент на территории области имеются действующие карьеры, где по вине человека там не произрастает никакое дерево, где там может посмотреть, как бы опустынивание территории уже идет, и подрядчики, которые разрабатывали эти карьеры, они никем, вот эти затраты, понесенные природой, никем не восстановлены. В период с 2019 года, с июня месяца по 31 декабря 2022 года являлся директором Уральской ГУ по охране лесного животного мира. Данная компания за эти последние 2 года неоднократно обращалась за разрешением под разработку ПГС в пойменном лесу, однако данной компании было отказано несколько раз. И имеются на руках 2 судебных решения, не отмененных, первой инстанции, апелляционной инстанции. Однако, ввиду того, что в январе 2022 года я уволился с работы, и данная компания подала повторно заявление о предоставлении данного участка на согласование, где в судебном порядке уже Уральский лесхоз и данная компания пришли к мировому соглашению о том, что на данном участке данной компании разрешено разработать карьер именно в пойме реки Урал, где имеется лесной массив. И вот 31 декабря весь коллектив собрали, приказ принесли, да, ознакомился, говорит, ты уволен, короче. Біздің Орал, Батыс Қазақстан облысымызда 68-дің үстінде карьер бар екен. Әртүрлі құм, басқа да заттарды өндіретін, топырақты өндіретін карьерлер бар. Солардың ішіндегі жаңа тоқталғымыз келіп отырғаны, мына біздің Ақсуат ауылының маңындағы біздің ойымызша заңсыз жасалынайын деп жатырған карьер туралы айтқымыз келеді. Ол карьерді біздер Мергенов Артур деген азаматтан ол ақпараттарды білдік. Біздер ол кісіні
толығымен қолдаймыз, жақтаймыз. Және де ол жерде 70 жылдарда карьер болған деген ақпарат бар. Сол 70 жылдан бері қарай үкіметтің қаржысына бірнеше жылдар бойы сол жерге ағаш егілген. Ол жерлерге деген бірталай мемлекеттің қаржысын салынған ағаш егіліп. Соны бәрін бір көзіміз жетіп білдік. Сосын көзіміз жетіп білгеннен соң біздер мына орман шаруашылығы комитетіне, экология министрлігіндегі хат жолдадық. Ол хатымызды Телегей қоғамдық бірлестігінің атына жібердік. Қазіргі таңда ол хат осындағы олардың өкілдеріне түскен деп естідік. Екінші хатымызды біздер облыс әкіміне жолдадық. Облыс әкімінен біздер енді көмек сұрау ретінде жолдап, осы жұмысты, осы жерді беруді тоқтатып сұрадық. Себебім жаңағы айтқандай ағаштардың бәрі олар алатын болса, жаңағы 13 гектар, 17 гектар жерде ағаш бар, 17 гектардың барлығы кесілу керек. Ол қаншама ағаш, ол қаншама біріншіден экологиямызға, ауамызға зиян болады ағаштардың. Екінші, жайықтың арнасының бұзылып кетуі. Ол енді өз алдына бұрынғы ескі карьер болатын болса, содан қасына тағы карьер қазатын болса, ол карьер 70-100 метр жерде жайықтан. Яғни, жайық жаңағыда айналып өтуді, ертең тасыған жағдайда айналып өтуін тоқтатып, жаңадан қазған карьердің ізімен ана ескі карьерді бірге қосып, былайынан тіптіке Ақсуат ауылына өтуі мүмкін. Сонда біздерде қалай ол? Біздер деген бәленбай ғасырлар бойы қалыптасқан жайығымыздың арнасын бұзуымыз керек пе? Ол ертең бөлініп кететін болса, ол арнаның жанындағы басқа да көптеген тіршілік иелерінің қалай жағдайы қалай болады, соны көтеріп отыр. Сондықтан біздер жаңағы осы іс-шараларға, осы кәсіпке айналысқан жігіттерге, осы кәсіпке біз қарсымыз. В настоящее время как бы от экоактивистов, от гражданской позиции местного населения, мы вообще против разработки данного карьера в лесном фонде. Именно в лесном фонде, именно в пойме реки Урал, где произрастают различные деревья разных пород, сосна, тополя, клен, ясень, тарновники, кустарники. И в том, что подрядчик говорит, то, что они сосновые насаждения не будут трогать, это вообще является абсурдом, можно сказать. При разработке данного карьера ничто это учитываться не будет. Здесь просто взять любой карьер на территории области, какими последствиями привело эта разработка карьера. На данных участках вообще идет опустынивание данных земель. И данным компаниям, которые занимаются разработкой карьеров, ничто, никакой лесной массив, лесной фонд ничем не пополняется. Только основной ущерб идет для экологии, для флоры и фауны и вообще полностью экологической обстановки.